Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Wizard KZ. Бүгін біздер дейтін бомждың үшінші сериясын түсіретін боламыз. Ал ендеше кеттік. Айтқандай, достар, өздеріңіз көріп тұрғаныңыздай, топ подписчиктер тақтасын аштым деп айтқан болатынмын. Ол бірнеше сериядан бері келе жатыр. Так, енді біздің тіркелген подписчиктердің бірі ол Нұрғали. Қазір атын жазамыз: Нұрғали. Нұрғали. Келесі Ақжан. Ақжан. Келесі Аукен Темірлан. Аукен Темірлан маған екі аккаунтымен де тіркелген. Аукен Темірлан. Мінекей, достар, осылай маған төрт подписчик келді. Сіздер де осы топ подписчиктер тақтасында аттарыңыз тұрған қалайтын болсаңыздар, менің арнама тіркелесіздер и комментке «Мен тіркелдім» деп жазып кетіңіздер. Ал ендеше бомждың оқиғасын көре беріңіздер. Так, мен деген, достар, қазір ғана ұйқыдан тұрдым. Айтқандай, біз гопник менің, короче, комнатама көшіп келді. Міне, оның төсегі. Ол айтты, ақшаны көптен құрта бермей ақ қояйық деді. И сол, короче, екеуміз енді осы бір үйде тұратын боламыз. Так, көмір жағып жіберейін, үй салқындасын деп. А, айтқандай, достар, тағы бір нәрсе: гопник қайда десеңіздер, ол деген басқа жерде жұмыс тауыпты, сол жаққа кетті. И жарым түнде видео қосуды ұмытып кеттім. Маған звондап айтты, короче, телефон келіседі қой, телефон ашамыз деп. Короче, сол телефон жері ашылды, и бүгін барып соны көретін боламыз. Гопник өзі адамдар жалдап, короче, не істеп қойыпты, сол бір түннің ішінде жасап қойыпты. Көптеген адамдар, короче, шақырып қойған екен. Так, а, айтқандай, достар, бір постройщиктер, короче, менің скинімді салып жатыр қалаға. Жақсы болды, өзіме де керек ұқсайды. Так, мына арт жақпен барсақ, жақын болады деді, сосын арт жағымен бара салайын. Так, жақында сосын тағы да анандай ең үлкен не ашылған болатын, больница. Сіздер мынандай жерлерді көрмепсіздер ғой. Міне, мынандай полицейский участок, мынау базар екен. Так, мынау бізде жаңадан салынған дәу больница. Гопник айтып кетіп еді, осы ғой деймін, көк түсі, үстіне жасыл телефон сурет тұрады деген. Е, вот, мынау сол екен ғой. Е, достар, мынаған қараңыздар. Бұны үшін қалай лайк басып, арнаға тіркелмейсіздер? Е, мать, мына жақта төрт телефон қайда? Сатып алып кеткен ба? Базар жоқ. Так, қандай телефондар қалды екен? Samsung A21, iPhone 6 дейді, iPhone 6, короче, Oppo A72 дейді, iPhone X. Ё-моё, iPhone X. Мынау Samsung A8 Plus дейді. Ебать. Е, мына жақта Nokia, Nokia'ны да әкепті ғой, базар жоқ. Redmi 9S дейді. Әзірге базар жоқ, ақшасы қайда? Жоқ екен әлі. Сатушы жалдамай өзі ақшаны алып, гопник кетіп қалды ғой деймін сол қайттан қалаға, ақша жоқ болғаннан кейін. Жарайды, болыпты. Бізге де мына жаққа бір сатушы керек еді. Біздің осындай бизнес. Так, тіпті жақсы бізге сондай бизнестің болғанында. Так, мынау не еді? А, киімдер сататын ба? Гопникке бір киім сатып алып беру керек еді осы жерден. Е, жарайды, болыпты, кете берейікші. Так, ар жақтарда басқа дым жоқ. Иә, жарайды. Мына базар, базар жабық екен бар ғой бүгін. Әлі ашылмаған ғой, дайындап қойған ғой. Так, үйге барып қайтайын. Так, опа, оп, мә, есігін құлыптауды ұмытып кетіппін ғой. Сағат неше болыпты? Так, түскі 1 болыпты. Ё-моё, сонда мен 12:30-ға дейін ұйықтағанмын ба? Үйімізде дым тамақ жоқ сияқты ғой деймін. Холодильникті ашып көрейікші. Ё-моё, түк жоқ қой. Так, қазір неге барып келейін? Ақшамды алайын да. Магазинге барып азық-түлік алып келмесем, қарным деген аш кетті. Гопник қашан келетіні белгісіз енді. Барып келейік. Так, сатушы ағай бар ма екен, көре салайын. Так. Көше толған бутылка ғой. Кезінде бутылка жинап жүрдік. Бомж болған кезде. Қазір енді гопниктің арқасында көтеріліп кеттік. Ей, сатушы жоқ, бірақ магазин ашық қой. Онша товарлар сатып алып ақшаларын қалдырып кетейін. Мынау 10 теңге. Так, бір ыстақ тауық етін аласы қылдым. Қарны аш қалар ма деп. Айтқандай, не, менікі ғой. Телефон сататын жер. Өзіме бір телефон алып алмасам. Так, қандай телефон алып алсам болады? Samsung ба, iPhone ба? iPhone 6 алсаң, өйткені iPhone X қымбат қой. Так, iPhone 6. Все болды. Бірақ бір жағынан телефон ашқан мен не пайда деп жүрмін. Себебі номер, сим карталары жоқ қой. Так, жақсы, онда үйге қайтайық. Гопниктің да келетін кезі болып еді, негізі бар ғой. Так, холодильникке барып салып қояйын тамағымды. Өзіме кішкене алып алайын да жеп алайын. Так, мынау дәмді екен бар ғой. Дәмі деген базар жоқ. Сала салайын. Бүгіндікке базар жоқ, бір магазин жасап алдық, керемет болды. Ал сіздермен болған мен Wizard KZ, аман сау болыңыздар.